Қайырлы кеш, әлеумет. Эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Мейрамбек Серікұлы, әуел аңдатпа. Көкшетауға жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрі келді. Бұл туралы толығырақ сәлден соң мен Гүлмира Аманбаева баяндаймын. Ұлы ойшыл Абай Құнанбаевтың 45 қара сөзін негізге алған қойылым сахналанды. Бұл туралы толығырақ сәлден кейін Салтанат Сәрсенбайқызы баяндаймын. Қазақстан мен Әзірбайжанның ынтымақтастығын арттыру бойынша мәселелер ағордада талқыланды. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Әзірбайжан Милли Мәжілісінің спикері Сағиба Ғафарованы қабылдап, жуырда өткен Түрікпа отырысының қорытындыларына тоқтатылды. Ал Сағиба Ғафарова Әзірбайжан президенті Ильхам Алиевтің қазақ басшысына жолдаған сәлемін жеткізіп, қос мемлекеттің парламентаралық диалогы жандана түскенін атап өтті. Қазақстан мен Әзірбайжан стратегиялық серіктестер. Осы күнге дейін екі ел үкіметтері 100-ден астам құжатқа қол қойып, соның арқасында көптеген бағыт бойынша әріптестік дамып келеді. Басымды экономикалық салаға беріліп отыр. Дегенмен бауырлас елдердің рухани байланысы да маңызды. Соңғы жылдары мемлекет аралық ынтымақтастығымыз қарқынды дамып келеді. Әзірбайжан президенті Ильхам Алиевпен әрдайым байланыстамын. Біз елдеріміз арасындағы өзара қарым-қатынастардың қазіргі жағдайы мен даму перспективалары туралы үнемі пікір алмасамыз. Тәуелсіздік алған уақыттан бері елдеріміз арасындағы ынтымақтастықты табысты жалғастырып келеміз. Очень рады. Ассамблеяның жұмысына атсалысқанымызға өте қуаныштымыз. Қазақ халқының рухани орталығы Түркістанда болған екі күн ішінде онда атқарылып жатқан ауқымды жұмыстарға куә болдық. Көргеніміздің бәрі бізді қатты тамсандырды. Әзербайжан мен Қазақстан бауырлас мемлекеттер. Бізді түркілік тамырымыз, ортақ мәдениетіміз бен дәстүріміздің ұқсастығы сияқты көп дүние біріктіреді. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев Шубана Джуун тобының бас директоры Вон Хэн Хвайнды қабылдады. Кездесуде Алматы агломерациясын дамыту бойынша инвестициялық жобалар талқыланды. Сингапурлық компания отандық инвесторлармен бірлесіп Алматы облысындағы G4 City деп аталатын жаңа 4 спутник қала құрылысын жүргізбек. Қазіргі уақытта жобаны іске асыру жөніндегі жол картасы мен мастер жоспар әзірленген. Жол картасында қала құрылысының құжаттарын дайындау, инженерлік және әлеуметтік инфрақұрылым, қолайлы инвестициялық климат қалыптастыру мәселелері қамтылған. Қазақстан мен Әзірбайжанды байланыстыратын ортақ құндылық көп. Елбасымен кездескен Әзірбайжан Милли Мәжілісінің төрайымы бұған Түркістанды көріп тағы бір көз жеткізгенін айтты. Сахиба Ғафарова қайта түлеген Түркістанның бүгінгі бейнесі ерекше таңғалдырған жеткізді. Нұрсұлтан Назарбаев тарихи қаланың 2018 жылы облыс орталығы болғанын еске салды. Өңірде түркітілдес елдер парламенттік ассамблеясының 10-шы мерейтойлық кездесуі аяқталған. Бүгін қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Онда аймақтық қауіпсіздік, экстремизм мен терроризмнің сын қатерлеріне қарсы тұру мәселелері талқыланды. Нұрсұлтан Назарбаев Ауғанстандағы жағдайдың ағымдағы және ұзақ мерзімді тәуекелдер мен қатер екені ерекше атап өтті. Бұл елдегі шиеленіс орталық Еуразиядағы терең өзгерістер үдерісінің катализаторы болған және осыған байланысты қауіпсіздік мәселесін күшейту және жайын айтты. Қазақстан армиясы қазіргі заманғы ең жақсы әскери стандарттарға сай болуы керек. Әскери қауіпсіздік саласында модернизацияланған қарулы күштердің көзқарасы мен әскери өнеркәсіптік кешенді дамытуды анықтайтын барлық негізгі құжаттар бекітілді. Қазір ең бастысы біз қабылдаған барлық шешімдердің дұрыс орындалуын қамтамасыз ету деді қауіпсіздік кеңесінің төрағасы. Азаматтардың қауіпсіздігін жақсартуға бағытталған құқық қорғау жүйесінде жүргізіліп жатқан реформалардың маңыздылығы да айтылды. Елдегі тұрақтылық әлеуметтік, саяси және әлеуметтік экономикалық жағдаймен байланысты. Компоненттеріне тұрақты бақылауды қамтамасыз ету қажеттілігін көрсетті. Азаматтардың нақты табысын ұлғайту, сапалы жұмыс орындарын құру, шағын орта бизнесті дамыту, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету, мұның бәрі экономиканың өсу жағдайында қол жеткізілмек. Денсаулық сақтау мен білім беруді қолдау, азаматтардың өзекті мәселелерін шешу әрқашан мемлекеттік органдардың назарында болуы тиіс. Мұның бәрі қазақстандықтардың әлеуметтік әл-ауқаты мен сенімінің құрамдас бөлігі. Әзірбайжан Милли Мәжілісінің спикері Сағиба Ғафарова мен мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулинді кездесті. Кездесуде екі ел басшыларының уағдаластықтарын заң жағынан қолдау, сондай-ақ екі елді жан-жақты өзара іс-қимылын дамытуға арналған мәселелер талқыланды. Нұрлан Нығматулин мен Сағиба Ғафарова ынтымақтастық жөніндегі топтардың тиісті комитеттердің бірлескен жұмысын жандандыруды қолдайтынын білдірді.
Жалпы ел бойынша орғандар саны 882634 адамға жетті, ал бір тәулікте 1925 адамнан вирус анықталған. Алматы қаласында індетке шалдығудың 426, Нұрсултан қаласында 196, Алматы облысында 181, Қарағанды облысында 174 дерегі тіркелген. Павлодар облысында 144, Шымкент қаласында 125, Қостанай облысында 104, Шығыс Қазақстан облысында 93, Ақтөбе облысында 90, Солтүстік Қазақстан облысында 77 адам індетке жұқтырған. Жамбыл облысында 58, Атырау облысында 55, Батыс Қазақстан облысында 54, Ақмола облысында 49 дерек тіркелген. Қызылорда облысында 47, Түркістан облысында 37 жағдай, Маңғыстау облысында инфекция жұқтырудың 15 дерегі тіркеліп отыр. Дәрігерлер қазақстандықтарды барлық санитарлық эпид талаптарды сақтауға шақырады. Пандемия кезінде қашықтықтан оқыту салдарынан білім беру жүйесінде біршама қиындықтар орын алған рас. Мұндай жағдай қайталанбас үшін еліміздің телекоммуникация желілерінің тиімділігін арттыру қажет. Білім жүйесі қолжетімді әрі инклюзивті болу керек, деді президент халыққа арнаған жолдауында. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, жаһандық өзгерістерге әрдайым дайын болуымыз қажет. Сондықтан құзырлы министрліктің алдында оқу бағдарламаларының жаңа жағдайын бейімдеу міндеті тұр. Бұл кезек күттірмейтін шаруа. Президент үкіметке қашықтан білім беруге қажетті ақпараттық жүйенің сапасын жақсарту мен мықтап айналысуды тапсырды. Қашықтан оқыту барысында бұған дейін де осы цифрлық мүмкіндіктердің көп жағын қолдануға тырыстық. Қашықтан оқытуда менше көптеген жаңа мүмкіндіктерді өзіміз таныдық. Мысалы айта кететін болсам, көптеген цифрлы бағдарламаларды, әртүрлі сайттарды, порталдарды, сонымен қатар оқушының өздік оқуына көбірек мүмкіндік беруге тырыстық. Президент жолдауында айтып кеткендей, ғылыми жобалардың, олимпиадалардың жеңімпаздарына көптеген ақшалай сыйақы тағайындайық деген ұсыныс айтып отыр. Бұл дегеніміз өте оқушыны да, мұғалімді де өте қолдау болып табылады. Жолдауда балалардың ұстаздарында моральдық және материалдық тұрғыдан ынталандыру керек екені айтылды. Ол үшін мемлекет даярлық курстарын тегін өткізу, жыл сайын мұғалім жалақысын 25%-ға арттыру сияқты бастамаларды алға қойды. Сонымен қатар материалдық қолдау көрсету шаралары цифрлы ұстаз білім беру жобасымен толықтырылатын болады. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша әрекеттер жасалып жатқан болатын біздің мектепте де, ал былтырғы оқу жылында соны толығымен жүзеге асыруға бізге тура келді. Біздің мектеп Teams платформасында жұмыс жасады. Осы биылғы жолдауында цифрлы мұғалім деген жоба айтылды, сол жоба іске асырылады деп. Енді менің ойымша бұның басты мақсаты ол мұғалімдердің де оқушылардың да ақпараттық құзыреттіліктерін дамыту болып табылады. Сондай-ақ дарынды балаларды қолдау жағында жүйелеуіміз қажет. Осы жылы елімізде бірнеше оқушы халықаралық пән олимпиадаларының жеңімпазы атанып отыр. Бұл қуантарлық жағдай. Оларға көбінесе жоғары оқу орнына түсу үшін конкурстан тыс гранттар беріліп, бір реттік ақшалай сыйақы төленеді. Ұмсындық Наурызбаева, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат. Ақмола облысында ауыл шаруашылығы техникасының өндірісі кеңейді. Жыл басынан бері өнеркәсіп өндірісінің көлемі 145,7 миллиард теңгені құрады. Ал ауыл шаруашылығындағы жалпы өнім көрсеткіштері 2,4 миллиард теңгеге жеткен. Көкшетауға Қазақстанның ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев жұмыс сапарымен келді. Бірінші кезекте ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев Евразия Груп Қазақстан серіктестігінің қызметімен танысты. Бұл ТМД-дағы ең ірі компания және елдің солтүстік аймағындағы John Deere маркалы ауыл шаруашылық техникаларының толық желісіне қызмет көрсететін жалғыз компания. Ауыл шаруашылығы техникасын сатудан және оларға сервистік қызмет көрсетуден басқа мұнда жем-шөп дайындайтын техника мен егіс жинау құрылғылары сатылады. Компания директоры көрме залы бойынша шағын экскурсия жасап, арнайы презентация ұйымдастырды. Then we have special program organized for our guests, also for you, of course. And then we have maybe 15-20 minutes discussion about current topics on the market. How we can feed the world and how can we... Бұл Бижан ет өнімдерін өндіретін ірі кәсіпорындардың бірі. Ауыл шаруашылығы министрі мен облыс әкімі нысанның жұмысын бағалап, ет өңдеу кешенінде өндірілетін өнім түрлерімен танысты. Она, наверное, практически доступна, да? Нет, наоборот. Вот это на рынке все. Это на рынке. Вот это есть, да. Вот это видите.
Сондай Ербол Карашокеев Гурмал завод суткасы борынна барды. Мұнда жыл басынан бер 429 тонна сарымай, 3000 тонна балмұздақ, 80 тоннадан астам ірімшік өндірілді. Жалпы өндірісті қуаты жылына 7300 тоннаны құрайды. Биыл біз өз қаражатымызмен Сулугуни чечел ірімшігін шұжық өндіретін цехті іске қостық. Онда тәулігіне 1 тоннаға жоқ ірімшік жасауға мүмкіндік бар. Моцарелланы орташа есеппен алғанда жарты тонна өндіреміз. Бұдан әрі облыс әкімі мен ауыл шаруашылығы министрі Агример астық дәнді және майлы дақылдарды қайта өңдеу компаниясына барды. Серіктестіктің жалпы жобалық қуаты жылына 46 мың тоннадан астам. 2019 жылы мұнда құны 1,2 миллиард теңге болатын итальяндық жабдық орнатылды. Ол бидайдың қатты сорттарынан макарон ұнын өндірет. Жұмыс сапарының соңында Ербол Қарашөкеев Қазақстан агрокорпорациясының қызметімен танысты. Компания Ақмола облысының нарығында сұранысқа ие ауыл шаруашылық техникасын құрастырумен айналысады. Гүлмира Аманбаева, Зарина Жүнісбекова, Бауыржан Смағұлов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Ауыл шаруашылығы министрі сапарының толық бейнематериалын жексенбі күні 20:00 Ақмола апта бағдарламасынан көре аласыздар. Хабарымыз жалғастырамыз. Мүмкіндігі шектеулі жандардың мүддесін қорғауды мемлекет басшысы басты назарға алып отыр. Сондай-ақ әлеуметтік нысандар мүмкіндігі шектеулі жандардың кіріп шығуына қолайлы болу керек. Бүгінгі күні кедергісіз келешек партиялық жобасын іске асыру аясында облыстың 355 әлеуметтік нысанын олардың ыңғайына қарай бейімде жұмыстары жүргізілмек. Жалпы облыста 28 мыңнан астам қамкөңіл жан тұрады. Олардың 14 мыңнан астамы өздігінен жүріп тұра алмайды. Жол картасын іске асыру шеңберінде нысандарды бақылау үшін мониторингтік топ құрылды. Облыстағы мүмкіндігі шектеулі жандардың 51% өздері жүріп тұра алмайды. 1229 адам қол арбамен қозғалады. Тірек қимыл аппараты бұзылған 7529 адам, 4433 зағыджанмен құлағының мүкістігі бар 1267 адам тіркелген. Олар үшін біз барлық әлеметтік нысандарды ыңғайлы етіп бейімдеуіміз қажет. Әлеметтік нысандарды азаматтардың ыңғайына қарай бейімдеу үшін қазынадан 67 миллион теңге қаржы қарастырылған. Бүгінде оның 27 миллионы мақсатты игеріліп, 213 нысан қалыпқа келтірілуде. Өңірлерде мониторингтік топтар құрылды. Олар 335 нысанның ішінен 11 аймақтағы 74 нысанға рейдтік тексеру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде анықталған олқылықтардың орнын толтыру мақсатында жергілікті атқарушы органдарға 225 хат жолданып, нысан иелеріне ескерту жасалды. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес қарашаға дейін тағы 117 әлеуметтік нысан мүмкіндігі шектеулі азаматтардың ыңғайына қарай бейімделуі тиіс. Гүлмира Аманбаева, Ерім Бигенова, Дархан Мұжбаев, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат. Бүгін мемлекеттік кірістер департаменті қызметінің қорытындылары туралы фискалдық әкімшілендіруді цифрландыру атты брифинг өтті. Мұнда ағымдағы жылдың соңғы 8 айында атқарылған жұмыстар жайлы айтылды. Соңғы 8 айда мемлекеттік бюджет жоспары 100,8%, яғни 9 миллиард 713 миллион, ал жергілікті бюджет 113%, яғни 8 миллиард 598 миллион теңгеге артық орындалды. В том числе это по некоторым направлениям и администрирование. Жалпы 8 ай ішінде атқарылған жұмыстың қорытындысы бойынша мемлекеттік бюджетке 177,2 миллиард теңге түсті. Ал жергілікті бюджетті алатын болсақ, бюджетке 71 миллиард теңге түскен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда бір шама артық. Кәсіпкерлер үшін е-салық бизнес мобильді қосымшасының функционалды таныстырылымы өтті. Оның мақсаты кәсіпкерлердің салық төлеу процесін неғұрлым қол жетімді ету. Сонымен қатар мемлекеттік кірістер комитеті тауарларға ілеспе жүк құжаттар серпінді жобасын іске асыру мерзімін ұзарту туралы шешім қабылдады. До 2019 года налогоплательщиками, плательщиками НДС выписывали счета фактуры на бумажном носителе. Бизнес процестерді цифрландыру шеңберіне Қазақстан Республикасы қаржы министрлігі Астана 1 тәуекелдерді басқару жүйесі, электрондық шот фактуралар аппараттық желілерді кезеңінен өтін енгізуде. Сонымен қатар бизнесті жүргізуді жеңілдету үшін 2020 жылдан бастап е-сызықша салық, сызықша азамат электрондық салық әмияны мобильді қосымшасы іске қосылды. Осы қосымшаның арқасында қате есептелген салықтар немесе иесіз жылжымайтын мүлік бойынша салық міндеттемелерін түзетуге болады. Сондай-ақ, е-салық азамат қосымшасында салық әмиянын онлайн режимде толтыруға болады. Салық төлеушінің қалауымен онлайн есеп айырысуды жүзеге асыру мүмкіндігі бар. Сонымен қатар, ол төлемдерді бірыңғай бөлшектерден қабылдау және өндеу қызметін ұсынады. Мұсындық Наурызбаева, Дархан Мұжбаев, Көкше ақпарат.
Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін медицина саласы қарқынды дамып, көптеген нысандар ашылды. Ақмола облысында да бұл бастама жалғасын тапқан. 1989 жылы ашылып, тәуелсіздік жылдары толағай табыстарға қол жеткізген медициналық мекемелердің бірі қалалық емхана. 1994 жылдың қаңтарында денсаулық сақтау жүйесін қайта құрғаннан кейін емхана тәуелсіз ұйымға айналды. Ал 1999 жылы ол клиникалық және диагностикалық ұйым болып қайта құрылды. 2003 жылдан бастап медициналық мекеме қалалық емхана болып қайта аталды. Я считаю, что очень много положительных. Денсаулық сақтау жүйесінде көптеген оң жағдайлар болды деп санаймын. Мұны Қазақстаннан тыс жерлерге шыққан кезде түсінесің. Беларусияда мен халықаралық конференциялардың бірінде сөйледім. Мен біздің бағытымыз туралы айтып өттім. Өткені бізде әлеуметтік қызметкерлер, психологтар халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету жұмыстары тегін жүзеге асады. Осы конференцияда болған барлық қатысушылар қарапайым емханада осындай жұмыс түрлері бар екеніне таң қалды. Қалалық емхана бір ауысымда 1031 тұрғынға қызмет көрсетуге қауқарлы. Қазіргі уақытта мұнда 752 адам жұмыс істейді. Анжелика Атетова тәуелсіздіктің құрдасы. Медициналық білім алғаннан кейін 2017 жылдан бастап осы медициналық мекемеде жұмыс істейді. Жақында мемлекет қолдауымен тұрғын үй алды. С такой промежуток небольшой наш Казахстан очень вырос. Осындай қысқа мерзім ішінде Қазақстан өте тез дамыды. Біздің Көкшетауда да үлкен перспективалар бар. Мен тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай пәтер алған жас маманмын. Менің отбасым 3 балам бар. Емхана құрылымында 19 емдеу диагностикалық бөлімше мен кабинет бар. Мұнда барлық зертханалық және диагностикалық зерттеулер жүргізіледі. Медициналық мекемеде 12 денсаулық мектебі табысты жұмыс істейді. Ал қызметкерлердің өзі тұрақты негізде облыстың қоғамдық және спорттық өміріне белсенді қатысады. Ағымдағы жылы емхана ұжымы Ақмола облысы денсаулық сақтау жүйесі қызметкерлері арасында өткен денсаулық облыстық спартакиадасында бірінші орынға ие болды. Ұмсындық Наурызбаева, Зарина Жұмысбекова, Бауыржан Смағұлов. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына ұйымдастырылған шаралар білім беру мекемелерінде де жалғасын тауып жатыр. Облыс орталығындағы мектептерде тәуелсіздік жетістіктері атты ашық сабақ өтті. Әлем картасында тәуелсіз жаңа Қазақстан мемлекеті пайда болды. 30 жыл тарих өлшемімен азғана уақыт болғанымен, осы жылдар аралығында еліміз жаңа белестерді бағындыра білді. Ұрпақ санасына қастерлі тәуелсіздік жылдарын қасиетін ұғындыратын жоба Сәкен Жүнісов атындағы номер 18 мектеп-лицейінде де бастау алды. Менің байта отаным бұл өзінсі Мұхтар Абай Шоқаным, тәуелсіздік сәбиінің көкісі, тәуелсіздік ақбатасы атаным. Сабақтың мақсаты оқушылардың бойында отансүйгіштік сезімін ұялату, оқушыларға Қазақстанның 30 жылдық ішінде жеткен жетістіктермен таныстыру. Сонымен қатар мектебімізде тәуелсіздік тірегі мәңгілік ел атты ашық көрмесі ұйымдастырылды. Бұл жерде оқушылар тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбектерімен таныса алады. Ашық сабақ барысында оқушылар кластерлер толтырып, патриоттық әндер мен өлеңдер тыңдап өзара пікір алмасты. Мектеп ұстаздарының сөзінше мұндай танымды сабақтар жылдың аяғына дейін әр сыныпта өткізіледі. Бүгін бізде тәуелсіздік игілігі туралы сынып сағаты өтті. Мұғалім бізге Қазақстанның 30 жылдық жетістіктері туралы айтты. Мен барша қазақстандықтарды тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Айта кетейік, дәл осындай тақырыппен аймағымыздағы барлық білім ошақтарында ашық сабақ өтті. Оларды ғалымдар, жергілікті әкімдер, халық қалаулылар, еңбек ардагерлер мен кәсіпкерлер жүргізді. Сұлтан Сәрсенбайқызы, Павел Соловьев, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрының шығармашылығы ұжымы Хакім Абайдың өмір ағысы мен ой желісіне құралған «Қара» спектаклін сахналады. «Қара» спектаклі ұлы Абайдың 175 жылдық мерейтойына арнап қойылған туынды. Абай қазақ халқының ару ұжданы, мақтанышы және намысы. Сахналық нұсқаны жасаған режиссер Жұлдызбек Жұманбай театр әлемде алғаш рет Абайдың ұлы сөздеріне мән беріп, сол негізде қойылымы әзірлеген. Онда адам бойындағы кеселді кемістіктер арсыздық пен ұятсыздық, дөрекі надандық бейнеленеді. Көзсіп тіленіп, адам соңа ол өнерсіз еттіңіз. Әуелі Құдайға сүйініп, содан соң қайратыңа сүйініп, еңбегің соң. Еңбек қылсаң, қара жейді ме? Бүгінгі спектакль, қара спектакль, өздеріңіз білесіздер, Абайдың 175 жылдығына қойылған спектакль болатын, Абайдың қара сөздерін жасалған бір жаңаша, басқа форматтағы жасалған бір әдемі.
Спектакль Абайдын кейінгі ұрпаққа айтып кеткен өсиетін бүгінгі заман проблемалармен ұштастыра отырып, ұлттық құндылықтарды дәріптеуді көздейді. Бұл спектакль барша Абай туралы жазылған пьесалардың ішінде ерекше, себебі бұл спектакль Абайдың таза қара сөздерімен құрылған спектакль. Бұл жерде тек қана қара сөздер образы ретінде бейнеленіп шығады. Айтар ойы да ерекше, бұны сөзбен жеткізу мүмкін емес. Өзімізде осы спектакльді бастағалы бері, қойғалы бері бұрын соңды оқып кеткен қара сөздерді жетік түсіне білгенімізді біліп жатырмыз. Қанша оқысаң да әр қашанда өзіңе бір жаңашылық тауып отырасың. Жалғыз кейіпкер Абай және Абайдың ойлары. Спектакльді көре отырып, Абайды күйіндірген, Абайды безіндірген, Абайды толғандырған мәселелердің әлі де өзекті екенін көресіз. Бұл спектакльді қоюдағы мақсат Абай әлем арқылы көрерменге ой салу. Салтанат Сәрсенбайқызы, Медет Қайыркенов, Дидар Өмірза, Көкше ақпарат. Танымал театр және кино актерлері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Бекжан Тұрыс пен Дуылға Ақмолда, Ақмолада мәдениет саласының қызметкерлерімен кездесті. Театр әртістері талғампаз көкшелік көрерменге тұғыры биік қойымдарын сахналап қана қоймай, жастармен түрлі кездесулер өткізіп, шығармашылық жаңалықтармен бөлісті. Болашақ актерлерге өнер саласындағы шынайы жауапкершілікті түсіндірді. Сахна әлеміндегі қызықты сәттермен бөлісіп, нағыз әртіс болудың құпияларынан да сыр шертті. Ал тағылымды кездесуге қатысушылар тамаша әсер алып, ризашылықтарын білдіріп жатты. Кітапханада мінекей ғылым менен білімнің қара шаңырағында ағаларымызбен кездесу өтіп жатыр студенттерменен. Бұл студенттермен кездесудің берер тағылымы, тәлімі өте мол. Бұл жердегі студенттердің бәрі болашақ өнер адамдары, режиссурада оқып жүрген, болашақ актер мамандықтарын оқып жүрген жастар, олар өздерінің өміріне үлкен бір тәжірибе, өздерінің алдындағы үлгі тұтар ағаларынан тәлім тәрбие алады деген ойдамын. Өнер майталмандары болашақ актерлерге қоғамның айнасы театрдың құндылығын, тұғырының биіктігін тереңнен түсіндірді. Өнердің басын түрге сүйрейтін шын өнерпаз болу үшін жастарды кітап оқуға шақырып, тарихты білудің маңыздылығын алға тартты. Көкше жеріне ризамыз көрермендеріне, жалпы бізді қарсы алып осында шығарып жатқан бүкіл әкімшілік өкілдеріне, одан кейін бүгін мінекей үлкен осында кітапханада, облыстық үлкен кітапханада осында бас қосу болды, кездесу өтті Бекжан Тұрыс екеумізбен. Өте үлкен деңгейі жоғары жақсы кездесу болды деп ойлаймын. Енді әрине енді өзіміздің көрерменнің жалпы көкейінде жүрген көп мәселелер қолда айтылып жатыр. Оның өзекті мәселелері, ол қалай шешілмей жатыр деген мәселелерге осылай көрермен тарапынан осыны сұрақтар болғаны өте орынды ғой деп ойлаймын өз басым. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрының қасиет қонған киелі өлке Көкшедегі гастрольдік сапар аяқталып, өнер ұжымы Петропавл қаласына бет алды. Олар 30 қыркүйектен 5 қазанға дейін қызылжарлық өнер сүйер қауымға 6 бірдей көпшілікке таныс қойылымын тарту етпек. Гүлмира Аманбаева, Дархан Мұжбаев, Берік Манап, Көкше ақпарат. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылы ішінде елімізде жас буынды қолдау бойынша үлкен жұмыс атқарылды. Елбасының бастамасымен 2019 жыл жастар жылы болып жарияланған. Осыған орай облыста жастардың салауатты өмір салтын ұстануы үшін бірқатар жобалар жүзеге асырылды. Дене шынықтыру, сауықтыру кешені 2019 жылы Астраханка ауылында салынған. Спорттық ғимараты өскелең ұрпақтың оқу-жаттығу сабақтарын сапалы өткізу мақсатында ашылған. Аудан мамандары әртүрлі залдар мен бассейнінің бір шатырының астында болуы оқу процесін мүмкіндігінше тиімдетеді деп санайды. Я работаю инструктор по плаванию. Спорт кешенінде бассейн, теннис, спортзал бар. Жастар спортпен шұғылдану үшін келеді. Осындай кешен салып, жастарды спортқа қызығушылығын арттырғандар үшін мемлекетке алғыс айтамыз. Жастар спорт комплексінде бүкіл жағдай жасалынған біздің балаларымыздың дайындалуымызға. Дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің ерекшелігі әртүрлі спорттық бұқаралық іс-шараларды өткізуге мүмкіндік береді. Мұнда жастарды волейбол, жүзу, футбол, ауыр атлетика және үстел теннисі сияқты бағыттар бойынша жаттықтырады. Айта кетейік, жобаның жалпы құны 235 миллион теңгені құрады. Салтанат Сәрсенбайқызы, Назира Балташева, Шыңғыс Елеупов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Красноярск ауылынан кеше кеңес кезінде де талай танымал боксшылар қанаттанып шықты. Бір қуантарлығы сол ағалардың ізін жалғастырып келе жатқан ұрпақ өсіп жатыр. Олардың алды облыс және республикалық жарыстарда жеңімпаз және жүлдегер атанып жүр. Балғын боксшылардың арманы заманауи зал болатын.
Жаңа оқу жылында өрендердің оған қолдары жетті. Қазіргі таңда 40-тан астам ұл-қыздар бұлғары қолғап киіп, маңдай тер төгуде. Бұл шаршалаң бұлғары қолғап киген өрендердің тәжірибе жинақтап, өздерінің айла тәсілдерін, соққыларын одан әрі дамыта түсуіне және шаршалаңды сезінуіне өте зор көмек көрсетеді. Ауыл балаларының бокс өнеріне білікті бапкерлер Жүсіпбек Бектасов пен Жәнібек Қайырбек баулып жүр. Қос ұстаздың шәкірттері жаттығуды бір сәтке де ұзатқан емес. Олар жаңа бокс залына жадыраңқы көңілмен келеді. Зал очень нравится детям его. Ескі залда жаттығып жүрдік. Соған қарамастан шәкірттеріміз облыстық жарыстарда жақсы қырынан көрінді. Пандемия кезінде жаттығулар қысқартылып, жарыс мүлдем өтпей қалды. Боксшылар жаңа оқу жылынан бастап санитарлық талаптарды сақтай отырып, алдағы жарыстарға дайындық жасауда. Жаңа бокс залын салып беруге ықпал еткен ағаларымызға алғысымыз шексіз. Бокспен мен 3 жыл айналсам, мені әкем әкелген. 54 килограмм салмағанда қатысамын. 2020 жылда бізде спортта, бокста соревнования болмаған. Өйткені карантин болған. Бірақ бізде Шишинста 2 спарринг болған. Бізде бапкеріміз Жәнібек ағай апырған. Қазір біз областный турнирге дайындап отырмыз. Күнде ең пара болады бізде. Сосын качка болмайды, өйткені ауыр. Сондықтан біз қажымыққанда отбор болады, спарринг. Содан кейін шешініста болады бірнеше күн, облыс сияқты. Сыры әлі кебе қоймаған бокс залында жасөспірімдер кезекті жаттығуларын өткізіп жатты. Олардың шапшаң қимылы шаршалаңды сезінуі көңілге қуаныш елатады. Күні ертең Краснояр ауылының осы өрендерінің ел намысын лайықты қорғайтыны хақ. Қалымбек Мұхамеджан, Дархан Сағын, Алмас Әдуақасов, Көкше ақпарат спорт. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жақсы жаңалықпен жолыққанша аман сау болыңыздар.